Амансыздар ма? Эфирде кешкі жаңалықтар топтамасы, тізгінде Балым Әлшер. Бүгін көретіндеріңіз. Қыс болса қырастында, ал Түркістан облысында үш айдан бері газ тапша, жанармай құю бекеттерінде кезек көп. Газ болондарын толтыра алмай жүргендердің санында есеп жоқ. Мәселе қашан шешімін табады? Тикток жұлдыздарының басына күн туа ма? Депутаттар бұл әлеуметтік желіні бұғаттау мәселесін көтерді. Тикток қазақстандықтар үшін қандай қауіп төндіреді? Халық қалаулылары неге дабыл қақты? Болар бала жасынан Түркістан облысында 11 жасар бала ағаштан кәдесе жасап көпшілікті таңырқатты. Шынашақтай баланың бойына мұндай өнер қайдан дарған? Депутаттар халықпен тікелей байланыс жасай білуге және өз жұмысы туралы қоғамды жан-жақты хабардар етуге тиіс, бірақ бұл істе қазір кемшіліктер бар. Президент барлық деңгейдегі мәслихаттар депутаттарының екінші республикалық форумында осылай деді. Жиында мәслихаттардың жергілікті экономикалық саясатқа ықпалын арттыру мәселесі, атом электр станциясын салудың маңызы, бала қауіпсіздігі және өзге де тақырыптар сөз болды. Қазір балалар цифрлық дүниелерге тәуелді болып, виртуалды әлемге шектен тыс құмартып отыр. Бұл нағыз дертке айналды. Форумда мемлекет басшысы өскелен ұрпақтың хәлі алаңдатарлық екенін айтты. Президенттің сөзінше көптеген мәселе мен кеселдің түп тамыры ата-аналардың бала тәрбиесіне өз деңгейінде араласпауынан басталады. Сегодня корни многих проблем и пороков нашего общества. Сөз жоқ, заманауи технологиялар дамуға даңғыл жол ашады, сондай-ақ өмірімізге айтарлықтай қауіп те төндіреді. Танымал әлеуметтік желілер балаларды ғана емес, үлкендерді де зомбиге айналдыруы мүмкін. Ата-аналар балаларының тәрбиесін мемлекетке немесе мектепке ысыра салмауы керек. Гаджеттердің құрсауында қалдыруға тіпті болмайды. Балаларына цифрлық гигиенаның қарапайым ережелерін үйретуге ата-ана жауапты. На постоянном контроле их выполнения. Атом электростанциясын салу мәселесі де назардан тыс қалмады. Президент әлемдегі прогрестен шет қалмай, еліміздің энергетикалық дербестігін нығайту үшін АЭС салу ең дұрыс шешім деген өз ұстанымын ашық айтты. Қасым Жомарт Тоқаев атом электростанциясы экономиканың, ғылым мен білімнің түрлі саласын өркендетуге тың серпін береді деген пікірде. Возведение строительства атомной электростанции. Атом электростанциясын салу ұзақ мерзімді жоба, бірақ бұл бастама еліміздің орнықты даму 10 жылдықтарға ілгерілетеді. Сондай-ақ инженерлер шоғыры мен әртүрлі бейіндегі мамандар легін даярлауға жағдай жасайды. Біз технологияны жетік менгерген ұлтқа айналуымыз керек деп, бұған дейін айтқанмын. Заман талап осындай, оның пайдасын қазіргі жастарымыз бен болашақ ұрпақ көреді. Плюсы в полной мере ощутят наша сегодняшняя молодежь и последующие поколения казахстанцев. Жиында мәслихат депутаттарының бүгінгі қоғамдағы рөлі мен қызметі де сөз болды. Мемлекет басшысы мәслихаттардың біліктілік деңгейі мен жергілікті экономикалық саясатқа ықпалын арттыру, сондай-ақ жергілікті бюджет қаржысын дұрыс бөліп игеру бойынша үкіметке нақты тапсырмалар жүктеді. Мәслихат депутаттары айрықша сенім мандатының иесі. Тұрғындар сіздерді жақсы біледі. Ой пікірін өздеріңізге тікелей жеткізеді. Мәселесін шешуге көмектеседі деп үміт артады. Осы жауапкершілікті терең сезініп, халыққа адал қызмет ету керек. Әлемдегі ахуалды көріп отырсыздар. Ең бастысы, еліміз тыныш, жұртымыз аман. Президент Қасым Жомарт Тоқаев сайлаушылардың мүддесін қорғап, ел үмітін ақтау басты парыз екенін қадап айтты. Мемлекет басшысы аймақ жұртшылығының тыныс тіршілігі, мұң мұқтажы қашанда мәслихат депутаттарының жіті назарында екенін атап өтті. Айта кетсек, бүгінде елімізде 3500-ден аса мәслихат депутаты бар. Назым Қайратқызы, Нұрсұлтан Ескендір, Түркістан 24, президент телерадио кешенінің көмегімен. Референдумға 3 күн қалды. Осы уақыт аралығында Қазақстан полициясы күшейтілген режимде жұмыс істейді. Ал таңдау күні мемлекеттік органдармен бірлесіп дауыс беруге арналған учаскелерге комиссиялық тексерулер жүргізеді. Погондылар техникалық және қауіпсіздік талаптарын тексереді, нысандардың терроризмге қарсы қорғалуын бақылайды. Полиция қызметкерлері дауыс беру бюллетендері жеткізілген сәттен бастап учаскелер маңында қызмет атқарады. Сондай-ақ тәртіп сақшылары дауыс беру құжаттамасын жеткізуді сүйемелдейді. Ел бойынша қоғамдық тәртіпті 33 мыңға жуық қызметкер қамтамасыз етпек, оның 18 мыңы сайлау учаскелерінде. Түркістан
Қазақстан облысының бірнеше аймағындағы шаруаларға су жеткізу мәселесі қиындық тудырып отыр. Бұған маңызды су арналарының иесіз қалуы басты себеп. Сондықтан Тұрансу мекемесі аталған мәселелерді шешу мақсатында бұл каналдарды өз меншігіне алмақ. 2028 жылға дейін мекеме меншігіндегі 15 су арнасына тазалау жұмыстары жоспарланған. Биыл оның 9-ы күрделі жөндеуден өтеді. Бүгінгі таңда департамент пен инвестициялық бағдарламасы 23-27 жылдарға бекітілген болатын. Биылға бөлінген қаражат сомасы бізде 91 миллион қарастырып жатыр. Бұл сомаға бізге бірде 3 шақырым ұзындығы канал РД-3-5 жөндеу күрделі жұмыстарына инвестициялық бағдарламасы салынған болатын. Жалпы бастапқы жұмыстар басталып, келер жылда да жалпы енді 5 жылдың сомасы 587 миллионға жуық ақшаны қарастырады. Жалпы мекеменің қызметі облыс аумағындағы елді мекендерді ағын сумен қамтамасыз еду. Қазір кәсіпорында 350-ден аса қызметкер жұмыс істейді. Меншігінде 18 су қоймасы бар. Биыл кәсіпорын жаңа техникалармен толықтырылып, тарифке сәйкес 50 мың гектарға жуық алқап ағын сумен қамтамасыз етілген. Инвестиция тарту мақсатында бізде де көптеген жұмыстар жүргізіліп жатыр. Ендігі жылға тағы да осы не бойынша 2,7 миллиардтық жұмыстар қарастырылып жатыр, солар ендігі жылда атқарылады. Сол жұмыстарды істей отырып, бізде жаңағы үнемдеу арқылы осы өзіміздің жаңағы техникалық базамызды ұлғайтып, экскаваторлар алып отырық, жаңағы осы мекеменің жұмыстарына қажетті техникаларды алып отырық. Түркістан облысында тұрмыстық газ баллондарды толтыратын 4 газ құю ұйымы бар. Алайда бүгінде оның бәрі өз жұмысын тоқтатқан. Оған сұйытылған газ тапшылығы себеп. Енді 3 айдан бері жұрт газ баллондарын сақырлатып, бекет жағалап жүр. Бұған автокөліктер мен газ жүретіндерді қосыңыз. Өңірдегі газ тапшылығы қалай шешіледі? Мәселені әріптесім Айдана Дүйсенбаева кеңінен тарқатады. Түркістан облысында 557 елді мекен көгілдір отынның егілігін көріп отыр. Десе де әлі 300 ауылдың тұрғыны көмір тасып күл шығармайтын күнді сарыла күтіп жүр. Яғни 500,000-дай жұрт көгілдір отынсыз күнелтіп келеді. Ауылдағылар бұған дейін газ баллондарын кәдеге жаратып жүреді. Қазір ол да жоқ. Себебі аймақтағы газ жеткізетін ұйымдар өз жұмысын тоқтатқан. Атап айтатын болсақ, жауапкершілік шектеулі серіктесі газ стандарт трейдинг, регион газ, қаз экогаз. Қайталап айтқандай, облыстың көлемінде тек қана 4 қана газ толтыру пункттері бар. Газ толтыру пункттері дегеніміз, тұрмыста пайдаланатын газ баллондарға қызмет көрсету, оларды жөндеу, тексеру жұмыстарымен айналысады. Қазіргі кезде экономикалық тиімсіз болғандықтарын газ толтыру пункттері өздерін жұмысын тоқтатып қойған. Халық автогаз құю бекеттерінде газ баллондарын құйып жатыр. Бірақ автогаз құятын станциялардың тұрмыстық газ баллондарға сұйықтық отын құйып беруге құқығы жоқ. Бұл заңға қайшы, әрі аса қауіпті. Алайда кейбір станциялар жеке бастың пайдасы үшін осындай әрекеттерге күнделікті баратыны жасырын емес. Бірақ мамандар оған өздігінен тексеріс жүргізе алмайтын көрінеді. Ол үшін тұрғындар мен тұтынушылардан арыз шағым түсуі қажет. Полиция органдары сияқты рейд жасап, шара қолдану деген сияқты оны жүргізген өзінде біркен түрде жүргізе аламыз. Себебі жаңа айтып ғой, біздің тексеру жүргізіп шара қолдануымыз бір определенный жаңағы процедуралар талаптарды сақтауды қажет етеді. Сондықтан біз көбінесе осындай аршандар бойынша жұмыс істейміз, жаңағы фактор бойынша. Дәл осы мәселені күнігіші депутат Қайрат Балабиев мәжіліс отырысында көтеріп, премьер-министрдің бірінші орынбасары Роман Склярға депутаттық сауал жолдады. Оның айтуынша, сұйытылған газды балонға құйып сатудың тәртібі қатаңдатылғаннан бері жағдай ушығып кеткен. Сондықтан газ тартылмаған елді мекендерге балон тасымалдайтын арнайы жабдықталған көліктер қызметін жандандыру қажет екенін айтты. Облыс халқының 80%-дан астамы ауылда тұрады. Олар газ баллондарын күнделікті тұрмыста пайдаланады. Тұтынушыларға баллон мен газ жеткізіп беретін мекемелер қызметін тоқтатқан. Көлігі барлар қалаға сандалса да газ әкеледі. Көлігі жоқтар
есек арбамен отын және тезек теріп, от жағып жатыр. Онсызда жолдары жалаңаштанып, көлеңкелейтін талы жоқ облыста осылайша бұталай берсе, жаңғылдан жаңғыл, сексеуілден сексеуіл қалмас. Президент күні кеше жасыл аймақ, ну орманды көбейту тапсырмасын берді емес пе? Қазір облыстың 67%-на табиғи газ жеткен, әлі өңірдегі 450 мың тұрғын көгілдір отынға зәру. Айтпақшы, мамандардың хабарлауынша тұрмысқа пайдаланатын газ баллондардың жарамдылығы 30 жылдан аспауы тиіс. Қазір ел арасында қолданыста жүрген 6 мыңнан аса баллон бар екен. Алайда оның 90%-дан астамының тозығы жеткені анықталып отыр. Айдана Дүйсенбаева, Әділбек Сұлтанхан, Түркістан 24. Тиктоктағы контент адам өмірі үшін қауіпті. Сенатор Геннадий Шипавский қосылай деп оны елімізде бұғаттап тастауды ұсынды. Ол үкімет басшысына жолдаған депутаттық сауалында Тикток платформасында негатив контентінің көп таралатынын айтты. Мұндай мазмұндағы өнімдер балаларға психикалық және физикалық тұрғыда кері әсер ететінін жеткізді. Сондай-ақ бұл желі азаматтардың жеке деректерінің кибер қауіпсіздігі мен құпиялығына қауіп төндіретінін атап өтті. Аталған тапсырмалар алғаш қарағанда қызық әрі көңіл көтеруге бағытталған секілді көрінгенмен, олардың кейбіреуі адамның денсаулығына физикалық және моральдық тұрғыда елеулі зиян келтіретінін байқаймыз. Мысалы, зеленка іш, аузыңа шамды сал, іш киіміңді көрсет, өзіңді көлік жуатын кешірмен атқылат және осы секілді бұйрықтар адамның өмірі мен денсаулығына айтарлықтай қауіп төндіруі мүмкін. Жемқорлықтың жолын кесіпте табыс табуға болады. Биыл 76 қазақстандық бармақ басты көз қысты фактілер жайлы ақпар беріп 29 миллион теңге сыйақы алған. Олардың 33-і мемлекеттік қызметкерлер. Тұрғындар заңсыздықты 14-24 бірыңғай байланыс орталығына ескертсе, тәркіленген соманың 10%-на дейін ала алады. Бірақ ол 4 мың айлық есептік көрсеткіштен аспайды. Бұл 15 миллион теңге шамасында. Айта кетейік, биыл орталықта 20 мыңнан астам хабарлама келіп түсті. Олардың 4500-ден астамы консультация алған. 572 хабарламада жемқорлық белгілері жайлы айтылған. Елімізде 18 мың азамат, 200 азамат есірткіге тәуелді, оның 1500-ге жуығы әйел, өкінішке орай тәркіленген деректер қатарында кәмілетке толмаған жас өспірімдер де бар. Олардың саны 94. Бүгінде қасіретті індетпен күресу үшін жыл сайын түрлі акциялар өтуде. Осы мақсатта Түркістан облысы Созақ ауданында «Нашақорлыққа жол жоқ, біз өмірді таңдаймыз» атты форум өтті. Тағылымды шараның басы нашақорлық індетінің зардабын бейнелейтін қойылыммен басталды. Соңғы деректерге сәйкес, өңір есірткі қылмысы дерегінде алғашқы үштікте қауіпті кеселге тәуелді қалалар қатарында Астана мен Алматы тұр. Жалпы ағымдағы статистикалық мәліметке сәйкес, біздің Созақ ауданы бойынша 2024 жылдың өткен мерзімінде жалпы нашақорлыққа қатысты 7 қылмыс тіркелген. Оның барлығы іс құжаттары үкім шығару үшін сотқа жолданған. Қазіргі таңда сотта қаралу барысында. Қазір таңда есірткіге қатысты қылмыстар жаза ауырлатылған. Есірткіге қатысты қылмыстар бойынша 10 жылдан 20 жылға дейін қамау жазалары белгіленген. Баспана кезегінде тұрған жандар үшін жағымды жаңалық. Қазығұрт ауданында қос қабатты 5 тұрғын үй салынып жатыр. Олардың әрқайсысы 8 пәтерден болады. Бұл баспаналар кімдерге және қашан беріледі? Бағдаулет Анарбай айтып береді. Қазір Қазығұрттағы құрылыс алаңында жұмыс қызу. Мамыр айында іргетасы қаланған үйлердің ішке әрлеу жұмыстары ғана қалған. Аудандағы тұрғын үй құрылыс саласына жауаптылардың айтуынша, ғимараттардың ішінде барлығы 40 пәтер бар екен. Бұл баспаналар тұрғын үй кезегінде тұрған отбасыларға қараша айында берілмек. Бұл жерде 3 бөлмелі де бар, 3 бөлмеліден 2 пәтер бар, 1 бөлмеліден 2 пәтер бар, 2 бөлмеліден 4 пәтер бар. 1 бөлмелінің жалпы ауланы 36 шаршы метр квадрат, 2 бөлмелі 52-ден 59 болып бөлінеді. 3 бөлмелі пәтер 74 шаршы метр квадрат. 1 бөлмелі пәтер 260 мыңға шаққанда 11-12 миллион төңірегі болады. Сонда болады. Бұл қазіргі таңда мысалы қалаларда толық бітірмей береді ғой, бұл жерде толық бітіріп аппақып сылап астарын едендерін төсеп толық тұруға дайын береді.
Айта кетерлігі барлық тұрғыны жеке кәсіпкер есебінен салынуда. Құрылыс аяқталған соң ғимараттарды мемлекет сатып алады. Баспананың барлығына ауызсу жүйесімен көгілдір отын құбыры тартылған, кәрі жүйесіне де қосылған. Құрылысқа жауапты бас инженердің айтуынша, қолданылған материалдың көбі өзіміздің отандық өнімдер екен. Материал көбісі бұл жерде, былай айтсам, 90% өзіміздің қазақстандық өнімнен. Сыртқа әлемі соңына фасад термопанельдік жүмелер осы өзіміздің Қазақстан производствосынан істелген қыштары барлық ішкі даже мынау ішкі әрлеуге жұмсап отқан материалдарымыздың бәрі ол да Қазақстанның өнімінен шығарған. Осының жалпы өзіміздің еліміздің ішіп жатқан құрылыс материалдарының бәрін өзіміз қолданып жатырмыз. Жалпы өңірде тұрғын үй кезегінде 1486 адам тұр. Баспанасыз азаматтардың санын қысқарту мақсатында аудан басшылығы дәл осы Мөлтек ауданнан тағы 3 үй салуға жер бөліпті. Бұл іс келер жылдың еншісінде. Бағдәулет Анарбай, Нұрболат Әмір, Әбдішүкір Әділжанұлы, Түркістан 24. Түркістанда жаңа битум түрі шығарылып жатыр. Жол төсеуге таптырмас материалдың ерекшелігі төмен температурада жарылып кетпейді және жаздың аптап ыстығында ерімейді. Сәйкесінше жолдардың жарамдылық мерзімі ұзарады. Толығырақ зауытқа арнайы барып, жұмысымен барысымен танысып қайтқан әртес мақтарға мұхаддас айтып берсін. Жаңа өнім түрлендірілген битум деп аталады. Оның кәдімгі битумнан айырмашылығы полимер қоспасында, сондықтан да сапасы анағұрлым жоғары. Сәйкесінше осы өніммен төселген асфальт қатты суыққа төзімді, алаптап ыстықта берік болмақ. Өзіңізге белгілі, Қазақстанның климаты шұғыл континентті болып келеді. Яғни жазы өте ыстық, қысы қатал. Сондықтан біз шығарып жатқан жаңа материал Қызылорда өңіріне де, солтүстікке де бірдей жарайды. Алдағы уақытта салада жаңа стандарт әзірленіп, ол бойынша жолдардың қызмет ету мерзімі де ұзаратын болады. Жалпы Төлеби ауданындағы зауыт тәулігіне 1000 тоннадан аса битум шығаруға қауқарлы. Мұнда 100-ден аса адам жұмыс істейді. Бұл асфальт төсеуге аса қажетті битум шығаратын зауыттың жалпы көрінісі. Мұнда логистика тиісті деңгейде жолға қойылған. Сәйкесінше мына темір жолмен мұнай шикізаты гудрон келіп, тиісті қоймаларға төгіледі. Әрі қарай өңдеу жұмыстары жүргізіліп, мына құбырлармен келіп, арнайы көліктерге тиеліп, тұтынушыларға таратылады. Соңғы уақытта полимерлі битумға деген сұраныс артып келеді. Қазіргі таңда зауыт өз өнімін ел нарығынан бөлек көршілес Қырғызстан мен Өзбекстанға да экспорттауда. Жолды салуға, сапалы қып шығаруға тырысып жатырмыз. Ол біздің оңтүстік өңірі осы бәрін қамтамасыз етіп жатыр деп ойлаймын. 60-90 БМД, 70-100. Қазір енді жаңа битум өндіріс шығардық. Это БМП, модифицированный битум деп айтылады. Оларда жаңағы 50-70, 70-100 маркалар шығарып жатыр қазір. Жалпы Түркістан облысында жыл соңына дейін 559-ды 6 шақырым жол пайдалануға беріледі деп жоспарланған. Осылайша өңірдегі қанағатты жағдайдағы жолдардың үлесін 93-7% жеткізу көзделіп отыр. Ақтарға мұхаддас, Дархан Балғынбек, Қасымхан Қошанов, Түркістан 24. Бүгін кентаулық 9 ұстаз Ыбырай Алтынсарин төсбелгісімен марапатталды. Кәсіби мереке қарсаңында бұдан өзге тағы бірқатар мұғалім құрметке бөленді. Ұстаз ұлттың тірегі шарасы жайында тілшіміз тарқатады. Қошеметтеріңіз, марапаттарыңыз құтты болсын тағы. Ыбырай Алтынсарин төсбелгісі білім саласындағы ең биік марапаттардың бірі. Оған екінің бірі қол жеткізе бермейді. Кентаулық Айсұлу Сейдалиева 30 жылдан астам білім беру саласында қызмет етіп келеді. Қаладағы Шортанбай Қанайұлы атындағы жалпы білім беретін мектепте көркем еңбек пәнінен сабақ береді. Оқушыларды еңбекке баулып жүрген ұстаз кәсіби мереке қарсаңында құрметке бөленгеніне дән риза. Өте қуаныштымын. Алғысым шексіз. Үлесімді әлі де білім оқу тәрбие саласына қосамын, еңбек етемін деп уәде беремін. Бұл ең үлкен құрмет мұғалімдер үшін, ең үлкен жетістік, ең үлкен қуаныш десем де болады. Мен өте қатты қуанып тұрмын. Барлық білім саласына көптеген осы білім министрлігі жетіп келіп жатқан хаттар негізінде осындай марапаттар көп болып жатыр. Бәріне алғысымды білдіремін. Ал Ыбырай Алтынсарин атындағы мектеп гимназиясының мұғалімі Нағима Құлжанова қазақ тілі мен әдебиеті пәнінен дәріс береді. Ол бүгін осы саладағы 40 жылдық еңбегі еленіп, Ыбырай Алтынсарин төсбелгісіне ие болды.
еңбек еткеніме табаны күректей 40 жылдай уақыт өтті. Мінекі сол еңбегіміз жанып, бүгінгі таңда мінекі Алтынсарин төс белгісімен марапатталып жатырмын. Өте қуаныштымын. Жалпы Абайдың сөзі бар. Адам шын көңілмен мейірленсе, ғылым білімде мейірленіп те жетеді деп. Сол балаға деген ыстық ықыластың, соларға деген осындай білімнің негізгі нәрін беруді мақсат етедік. Сол мақсатқа жетіп, бүгінгі таңда Кентау қаласында жалпы оқушылардың білім сапасы жағынан болсын, тәрбиесі жағынан болсын алда келеді. Бұдан өзге тағы 100-ге жуық ұстаз 10 түрлі номинация бойынша марапатталды. Ұстаз ұлттың тірегі іс-шарасы аясында оқушылар концерт қойып, түрлі өнер көрсетті. Өңір мектептері тіпті өз жетістіктері жайлы көрмеде қойды. Ұстаздар қауымының еңбегі ұшан теңіз, бағалау ешкімде қолынан келмейді. Себебі ол кісілердің қандай да бір еңбегі болсын, марапаты болсын, адал жетістіктері болсын, барлығы атаққа өте лайықты деп есептеймін. Жастарымыздың жанына шамшырағын жағып, бүкіл өзінің білімін, еңбегін беріп жүрген біздің ұстаздар қауымы бүкіл елдің емес, бүкіл халықтың мақтанышы деп есептеймін. Сондай қаланың үлгілі оқушысына айналған Гауһар Шаймерденнің ұстазына да ерекше құрмет көрсетілді. Гауһар су басқан өңірлерге өз жинаған қаражатын жіберген жігерлі қыз. Оның ұстазы мен отбасына қала әкімінің орынбасары алғыс білдірді. Осылайша кентаулық ұстаздар кәсіби мерекелер қарсаңында бір марқайып қалды. Жалпы қалалық білім бөліміне қараста 23 мемлекеттік 5 жеке меншік мектеп бар. Бүгінде оларда 21698 оқушы білім алуда. Әлия Мұхтарқызы, Ержан Сейдәзім, Түркістан 24. Түркістанда өнерлі өлке фестивалі жалғасуда. Жобаның мақсаты ұлттық мәдениет пен Түркістанның туристік әлеуетін арттыру. Сондықтан өңірдегі аудан қалалар Түркістанға келіп, тұрғындарға өнерден шашу шашады. Ендігі кезек Ордабасы ауданына да жетіпті. Аймақ өнерпаздары қала халқын қалай таң қалдырмақ? Оны тікелей эфирге шығуға дайын тұрған әріптесім Нұрдәулет Сыздық айтып берсін. Нұрдәулет. Ерекше көңіл күй сыйлап жатыр. Студия әзірге менің барысы.
Бізбен байланысқа шыққан әріптесім Нұрдаулет Сыздық болатын, оған рахметімізді айтамыз. Ал жаңалығымызды ары қарай жалғастырайық. Ең жас шебер Түркістан облысында тұрады. 11 жастағы Нұрсұлтан Нәсірбек ағашты ойып түрлі бұйым жасайды. Өз қолынан шыққан дүниелерінен бөлек ұстазы үйреткен туындыларды қағып алып, айнытпай жасай береді екен. Толығырақ келесі бейне материалда. Қазақтың ұлттық бұйымдарын жасауға машықтанған Нұрсұлтан Нәсірбек Түркістан облысы Ордабасы ауданының мақтанышы. Ол қазір әсіресе кәдесей жасауда шебер болып алған. Қолынан шыққан дүниелермен Алматы, Астана қалаларында талай көрмеге қатысып жүр. Мен болашақта қолөнер шебер болғым келеді. Яғни шын шебер. Нағыз. Өз ісінің маманы болғым келеді. Негізінде біз өнер мектебіне қатысамыз, ал ол сол Шұбар ауылында болады. Ал мен басында өзімнің нағашы атам бар, сол кісінің осындай қолөнер бұйымдарын жасағанын көріп қызықтым. Сосын біздің ауылда да сондай үйірме бар екенін біліп қатыстым. Нұрсұлтанның атасы да он саусағынан өнер тамған шебер болған. Сондықтан ол өз бойындағы өнерін қанмен келген деп біледі. Ал өнерге бейімдеп жөн сілтеп жүрген ұстазы Бақытжан Әбдірасыл. Осы Ордабасы ауданында өнер мектебінде ұстаздық жасаймын. Мұғалім, кәсібім осы ағаш өнерінен әртүрлі заттар жасау, әшекей заттар, ыдыс аяқтар жасаймыз қазақтың. Омен қоса жаңағы ұстаздық жасаймын. Оқушыларымды, шәкірттерімді үйретіп жатырмын осы ағаштар өнерлермен. Кез келген ағаштан не бұйым жасалады, сол барлығын жасаймыз біз. Мысалы, жаңағы ыдыс аяқтар болсын, мынандай әшекей заттар, мынау торсықтар, осындай мына жерге көрініп тұрған жері оқушылардың заттары. Основной көбісінде майда заттар. Ал өзімнің жаңағы айналысатын ыдыс аяқтан ағаш кесе, пиялай, астау ыдыс аяқтарды жасаймыз. Қымыз құятын жабдықтарды. Нұрсұлтан болашақта темірден түйін түйген шебер болуды армандайды. Оған алғашқы қадамында жасап қойған, яғни өнер мектебінде 4-ші жыл қатарынан оқып келеді. Балмәлшер Әділбек Сұлтанхан, Мұхамедәлі Шері, Түркістан 24. Қызыл кітапқа енген Тяншан қоңырайуы видеоға түсіп қалды. Фото тұзақ Жоңғар Алатауы мемлекеттік ұлттық табиғи паркі аумағындағы ғылыми зерттеу жүргізу мақсатында құрылған. Аюдың денесінің ұзындығы 1,5-2 метр аралығында, ал салмағы 135-200 келіге дейін жетеді. Ол қорықта теңіз деңгейінен 1500-3500 биіктікте кездеседі. Еске салсақ, осыған дейін Үстірт мемлекеттік табиғи қорығында сирек кездесетін алаварыс фото тұзаққа түсіп қалған еді. Одан өзге іле Алатауының мекендейтін ілбістер қадырға іліккен болатын. Осымен бүгінге жеткен ақпараттар легі тәмәм. Түркістан телеарнасы әр шаңырақта қосылып болсын.